Қайырлы күн көрермен. Эфирде El News, студияда Азамат Саған. Әдеттегідей аптаның елеулі оқиғаларын өздеріңізге ұсынуға дайынбыз. Бүгін көретіндеріңіз. Қазақстан Республикасының кезектен тыс президент сайлауы қалай өтті және қандай қызықты деректер тіркелді? Футболдан өтіп жатқан әлем чемпионатында сенсация орын алды. Португалияда өткен кинофестивальде қазақстандық қай фильм бас жүлдеге ие болды? Ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек айтқан болашақтың сұранысқа ие 5 мамандығы қайсы? Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан Республикасының сайланған президенті болып саналсын. Бұл қаулы Орталық сайлау комиссиясының ресми сайтында жарияланған еді. Бұл апта осы саяси науқанның қызу өтуімен ерекшеленді. Тойдың боларынан боладысы қызық демекші, сайлаудың қалай өткеніне қайта бір көз жүгіртейікші. Дәл қазір Қазақстан телерадио корпорациясы осы сайлауға орай 16 сағаттық телемарафон ұйымдастырып жатыр. Саяси науқанның қалай өтіп жатқанын бірге білейік. Сайлау мемлекет үшін аса маңызды саяси, тарихи оқиға. Дәл осы күні еліміздің барлық сайлау учаскелеріне халықтың әр санатындағы азаматтар таң сәріден келіп, белсенділіктерін көрсетті. Себеп олар сайлау азаматтардың саясат пен мемлекеттік басқаруға атсалысудағы ең көлемді әрі нақты нысан деп санайды. Бүгінгі сайлаудың өті барысы өте жаман емес деп есептеймін. Бәріміз сайлауға дауыс бердік. Сайлауға қалай дауыс бердік? Біз әділеттік үшін. Біздің болашағымыз осы жастардың қамқорлығын болдыру үшін. Одан кейін мынау жаңа Қазақстан болу үшін. Көп адамдар мені сұрайды, жаңа Қазақстан қандай? Ең бірінші ол әділетті Қазақстан. Жалпы кандидаттардың бағдарламалары жаман емес, өте жақсы ұсыныстар айтылған. Оларды біз жерге тастай алмаймыз. Жақсы, мықты, керекті ұсыныстарды да біз өзіміздің жұмысымызға түртіп алдық. Бүгінгі маңызды оқиғаға саясаткерлер, әншілер, қоғам белсенділері, депутаттар баршасы жиналған. Бұл маңызды оқиғаның негізгі салмағы да баршасына ауыр екені белгілі, сондықтан бүгінгі оқиғаның нәтижесін бірге білуге біз асықпыз. Осы сайлауға 35 елден 10 халықаралық ұйымнан 641 бақылаушы келді, шетелдік бақылаушы. Кеше алдын ала өздерінің әсерлерін айтты, учаскелердің бәрін аралады, кандидаттардың бәрімен, әрқайсысымен және олардың штабтарымен кездесті, өздеріне ұнаватыр. Қазақстан Республикасының Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдірімовтың дерегінше 8.282.000-нан астам адам сайлауға келіп өз таңдауын жасаған. Президенттікке үміткер Жигули Дайрабаевқа 3.42%, Қарақат Әбденге 2.16%, Мирам Қажыгенге 2.53%, Нұрлан Әуесбаевқа 2.22% және Салтанат Тұрсынбековаға 2.12% дауыс берілген. Бәріне қарсымын бағамын 5.18 сайлаушы таңдаса, Қасым Жомарт Тоқаевқа ел тұрғындарының 81.31% дауыс беріп, президенттікке лайық деп таныған. Ал кеше Қасым Жомарт Тоқаевты ұлықтау рәсімі өтіп, Қазақстан халқына ол ант берген еді. Біз де жаңа президентіміздің қызмет жолына табыс тілеп, еліміздің ертеңі жарқын болғай дейміз. Бұл жолғы сайлау еліміздегі ортақ мақсаттың, татулықтың, ауызбіршіліктің және болашақ пен президентке деген толық сенімнің көрінісі болды деуге болады. Себебі сайлау күні 634 бала дүниеге келген. Әрине, олардың баршасының есімін Сайлаубек, Сайлаугүл деп қоймаған болар. Бірақ Түркістан облысында туылған егіздерге Қасым және Жомарт деген есім берілді. Әрине, қызықты әрі жауапкершілікке толы дүние. Осы сайлау күні тағы да қандай қызықтар болды екен? Бірге көрейік. Президент сайлауы еліміз үшін өте маңызды әрі жауапты кезең. Мен биыл президент сайлауына жеті рет барып өз дауысымды бердім. Балаларыма да үлгі ететін әдетім осы. Бұл ғасыр жасаған әжей Кулия Үсенованың сайлауға келіп айтқан сөзі. Өзінің егде тартқан жасына қарамастан белсенділік танытқан әжейдің бұл әрекеті көпшілікті сүйсіндірді. Ел тұрғындары 20 қарашада сайлауда жадырап жүргенде, Қатарда 22 футболдан әлем чемпионаты басталып,
Аргентина құрамасының жанкүйерлері арасында наразылық толқынын тудырып жүрген. Өйткені расында әлемдік футбол алаңында сенсация орын алды. Әлемнің үздік командаларының бірі саналатын Аргентина құрамасы Сауд Арабиясымен өткен кездесуде 1-2 есебімен жеңіліп қалды. Тіпті 10-шы минутта салынған Мессидің голы да Аргентинаны бұл жеңілістен құтқара алмады. Сауд Арабиясы сапынан ойынның 48-ші минутында Салех Аш-Шехри, 53-ші минутта Салем Ас-Сари көзге түсті. Осылайша саудиялықтар С тобында 3 ұпаймен көш бастап тұр. Футболдан өтіп жатқан әлем чемпионатында еліміздің көк байрағы көрінбесе де, өзге спорт түрлерінен жалауымыз желбіреп жатқаны көңілге демеу. Спорттық биден қазақстандық жұп әлем чемпионатында жеңімпаз атан. Спорттық бал билері көп энергияны, күшті, табанды жаттығуды қажет етеді. Осы өнер түріне құмартушылар жылдан жылға көбейіп келеді. Қазақстандықтар тарихта алғаш рет Латвияда өткен әлем чемпионатында жеңімпаз атанды. Яғни бірінші орынды Максим Жиленков пен Арина Молочникова иеленді. Бұған дейін ерлі-зайыптылар 2019 жылы Румынияда өткен әлемдік додада қола медаль жеңіп алған еді. Өздеріңіз білетіндей, бұл би жұбы 13 жылдан бері бірге жаттығады. Елнес студиясында спорт жаңалықтарына тоқталып, мәдениетке бас бұрмай кетсек, біздің министрліктер ренжіп қалады. Оған да тоқтала кетейік. Мәдениет және спорт министрлігінің ресми сайтында режиссер Дәрежан Өмірбаевтың ақын фильмі Португалияда өткен кинофестивальде бас жүлдені жеңіп алған жайлы жағымды ақпарат таратылды. Ақын фильмі технологияның даму дәуірінде түсініксіз және маңызды емес болып қалудан қорқатын ақын туралы баяндайды. Кино сценарийі неміс жазушы Герман Гессенің авторлық кеш әңгімесіне негізделген. Таспаның түсірілімі Алматы облысы мен Атырауда өткен. Басты кейіпкерді белгілі әнші және музыкант Ердос Ханаев сомдаған. Айта кетейік, фильмнің әлемдік премьерасы 2021 жылы Жапониядағы 34-ші Токио халықаралық кинофестивалінің басты байқауында өткен еді. Кез келген қыз осы нені армандайды екен? Мансап жолы, тұрмысқа шығу немесе халықтың ең сұлу қыз атану. Әрине, өмірде әркімнің өз таңдауы, өз жолы бар ғой. Сол сұлулыққа жаны құмар арулардың жиналысы Алматыда өтті. Бұл мектептегідей жиналыс емес. Бұл Қазақстан аруы 2022 байқауы. Кім жеңімпаз атанды екен? Бірге білейік. Бұл күні республика бойынша 20 мыңнан аса сән байқауына қатысуға ниетті арулардың ішінен суырылып алға шыққан 23 ару бақ сынады. Жарысқа баға беретін Әділқазы құрамына Динара Сәтжан, Жан Мұханов, Айда Исаева мен Дана Исеева, Аружан Жазылбекова және украиналық әнші Лабада кірді. Байқау барысында Лабада өз таңданысын жасырмай бірнеше әнінде орындады. Сол Әділқазы алқалары 23 қыздың 12-сін артынша тек 5-еуін қалдырып соңында Қазақстан аруы атағын және әлем аруына жолдаманы Таналық 24 жастағы Тамирис Кәкімоваға берді. Әлем елдері алға жылжып, технологияның дамуының арқасында көптеген салалар өзгеріске ұшырап, бірі жойылып, бірі қайта қалыптасып жатыр. Қайсы сала дәл қазіргі сәтте өзекті екенін бағамдау қиын. Дегенмен, ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек болашақта сұранысқа ие болатын 5 мамандықты атады. Болашақтың басты мамандықтарына инженерлер, мұғалімдер, медицина мен көлік және тасымалдау қызметкерлері, ауыл шаруашылығы саласының мамандары жатады. Министр атап өткендей, қазір олардың 40-қа жуығы еліміздегі 15 жоғары оқу орны мен 40-тан астам колледждерде оқытылады. Бұл Елньюс. Аптаның елеулі оқиғаларын сағат 15:00-де сағат Азаматпен бірге танысыңыздар. Ел арнада, ел аманда жолығайық. Дәл қазір арна эфирінен Біржан Сал кинофильмін, содан кейін өмірдің әсем бейнесін ашып көрсететін лайфстайл бағдарламасын көріңіздер.